Павлодарда халықаралық ақтаяқ күні атап өтілді. Қуат Абусейітов атындағы мәдени демалыс орталығында қоғамға пайдалы болуға ұмтылатын адамдарға құрмет көрсетілді. Салтанатты шараның басты мақсаты көзі нашар көретін адамдарға олардың жалғыз емес, керісінше қоғамның толыққанды мүшесі екенін көрсету. Жыл сайын Павлодарда зағип жандарға арналған халықаралық ақтаяқ күні аталып өтеді. Әлем халқының 10% көз жанарынан айырылған. Біздің елде 20 мыңнан аса зағип жандар тұрады. Олардың 2624-і Павлодар өңірінің тұрғыны болса, облыс орталығының өзінде 600-ден астамы тұрады. Біз әкімшілікпен жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Әкімшілік оған бізді түсінішпен қарсы алады, көмектеседі қолынан келгенше. Қазір міне қыс басталды, көмір беріп жатыр. Светофор ретінде анау көз көрмейтін адамдарға дауыс шығатын светофор. Қалада қазір 24 светофор бар екен. Енді тағы қоямыз деп жатыр келесі жылда. Жанарсыз жандардың өмірдегі мақсаты қоғамға қолынан келгенше өз үлесін қосу. Көздері көрмесе де көкіректері ояу жандар өнерге де еңбекке де құлшынып белсенді араласып жүреді. Енді мүгедектерді жұмысқа түсіріп жатырмыз, жұмыс істеп оқу оқыватқандар бар. Сол қолымыздан келгенше көмектесіп жатырмыз. Инватаксиіміз бар, иә, үш машина бар, 7 кісі сиятын. Оны мүгедектерді ауруханаға апарады, поликлиникаға апарады, жұмыстың басына апарып, жұмыс басынан алып келіп, үйінен алып кетеді де үйіне әкеп тастайтын. Салтанатты кеште ғарып жандардың еңбектері еленіп марапат берілді. Олардың қатарында елуге аяқ басқан Гүлнар Адамжанова да бар. Жыл сайын екі жұлдыз байқауына қатысып жүлделі орынға ие болады. Республикалық қан ән бәйгесіне барып келдік. Екінші орын алып, осы сол әнді бүгін сұнатын боламыз. Ән негізінде өзім қалай әнді қояйын деп ойлайын, тастайын деп, бірақ негізінде ән өзімнің өмірлік серігім сияқты. Осы кеште зағип жандар шараны ұйымдастырушыларға өз ризашылықтарын білдірді. Көңіл сергітер кеш ән биге ұласты. Айыл Мұрахмыжанова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.